Ал бизде келеш жекпе-жек шаршаланга чыгатын 60 келге дейинги салмак классында Серик Темиржанов менен Талгат Сырымбетов өнөр көрсөтөт. Я биздин кыздарга да командалык эсепте али баш жүлдөгө таласатын мүмкүндүк бар, өйткени финалга жалпы 10 боксчумуз жолдом алган болатын. Онун арасында 70 келе салмакта Аскар Балжан Аскар мен Мадина Нуршаева баш жүлдөнү өз ара сарапка салат десек, 81 келе салмактагы Елдана Талипова мен Лаззат Күнгөйбаева алтын медаль үчүн таласат жана Олимпиада оюндарына жолдома алган казакстандык спортчу Карина Ибрагимова финалда Аида Абикеева бар 63 келе салмакта. Эндеше командалык эсепте баш жүлдө алууга толук мүмкүндүк бар Казакстан курамасынын. Мине көк бурушта азыр 60 келе салмактагы жигиттер чакыртып алды. Талгат Сырымбетов пен кызыл бурушта Серик Темиржанов. Талгат Сырымбетовту бапкерлери азыр шашылганга баштап чыкты. Бул эки спортчу да буга дейин бираз колгапты үстүргөн. Сонун басым көпчүлүгүндө Серик Темиржанов жеңиске жеткен экен. Серик Темиржанов алем чемпионатынын күмүш жүлдөгөрү десек, Талгат Сырымбетов да алем чемпионатына катышкан тажрыйбалуу боксчулардын бири. Эндеше 60 келе салмактагы финалдык тартышты айкасты азыр бирге тамашалайтын болабыз. Өтө тартышты жекпе-жек болуу тийиш. Эстериңизде болсо, былтыр осы Серик Темиржанов Казахстан енді боксынан өткен спартакиадада 63 келіге дейінгі салмақ санатында өнер көрсеткен Мухаммед Сабыр Базарбайұлымен финалда жұдырықтасып, міне сол жерде Мухаммед Сабырға жол берген күміс жүлдегері. Ал Талғат Сырымбетов бұл 60 келіге дейінгі салмақ санатында өнер көрсетіп қола жүлде алған. Өте тартысты жекпе-жек өтері белгілі. Дәл қазір қос қазақ боксшы шаршаланға шыққаннан кейін енді бұл жерде Талғат Сырымбетов Қарағанды боксының өкілі, ал Серік Теміржанов Павлодардың атынан өнер көрсетіп, міне дәл қазір сатылы соққыларына сол жанкүйерлерден ақыл кеңес айтылып жатқан сәтті байқап отырмыз. Ал Талғат Сырымбетовтің дәл қазір бапкерлер құрамында Ғалымбек Кенжебаев барсында, енді бізге дәл қазір бапкерлер бұрышына кезек келгенде міндетті түрде байқап көреміз. Міне Серік Теміржанов 63,5 келіге дейінгі салмақта бұған дейін өнер көрсетті. Яғни іріктеу осы Тайландтағы іріктеу кезеңіне баратын боксшылар арасында да есімі аталған. Енді ал Талғат осы жарыс барысында кімдерді жеңді деген сұрақ туса, ең бірінші жекпе-жегін өзбекстандық Мадияр Даниоровқа қарсы өткізген, оны жеңген, кейін жартылай финалда жапониялық Накаяма Сотаны ұтқан. Ал Накаяма Сота осы жарыс жолының ширек финалында осы 60 келіге дейінгі салмақ санатында былтырғы Қазақстан спартакиадасының чемпионын жеңген Бейбарыс Жексенді ұтқан. Ал сол есені осы Талғат Сырымбетов жартылай финалдық жекпе-жекте қайтарған. Ал Серік Теміржанов өзінің алғашқы жекпе-жегін Шыңғыс Мусиновқа қарсы өткізді. Шыңғыс екінші жекпе-жекте үндістандық Сингх Вариндерді ұтқан. Ал
жартылай финалдық жекпе-жекте Оларбек Әбдіқадыровтан басым болған Серік Теміржанов финалға шықты. Бірінші раундта 3-2 есебімен қазір төрешілер Талғат Сырымбетовке берген екен. Қазір тыңдайық Серік Теміржановтың бапкерлеріне айтатынын. Болашақ қазақстандық боксшылар жарысты тамашалауға арнайы келіп отырған жас өрендерді көріп отырсыздар. Расында да өте тамаша, жандос аға дұрыс айтасыз. Осындай жарыстар шын мәнінде болашақ чемпиондардың үлкен мектебі тәрізді. Дәрісті де осы жерден алады. Мына чемпиондардың жеңіске деген құштары әрине осы да. Осы боксшыларға еліктей. Өмірде дос болуы мүмкін Серік пен Талғат, бірақ шаршы алаңда бүгін қарсылас, бір-бірін аңдысып жатпай бірден алғашқы раундтан ақ міне бір-біріне тарпа бас салып жұдырықтасып жатыр. Өйткені аңдысатын дәнеңе жоқ, өйткені жігіттер айтып отырмыз ғой, ұлттық біріншілікте де басқа да жарыстарда бір емес жолы сан мәрте түйіскен, тіпті ұлттық құрама сапында жүріп те спарринг кездесулер өткізді талай, сондықтан бір-бірінің қыр-сырын жақсы біледі. Сыралғы қарсыластар әбден зерттеп алған, сондықтан да тек қана жеңіске баста жол іздейді. Қай спортшы, қай боксшы тамаша тактика ұстанады жекпе-жек алдында, сол спортшы, сол жігіт жеңіске бір табан жақын жүретіні белгілі. Қалымбек Кенжебаевтан тәлім алатын Талғат Сырымбетов өте сауатты жұдырықтасты. Бірінші раундта өте тағы да бір оң қолымен тура соққысы дәл тиді. Енді Серікті айттық қой, Серікке біраз бұған дейін есе жіберсе, бүгін қалайда жеңіске жетудің жолдарын әбден іздестірген екен Талғат Сырымбетовпен. Жанкүйерлердің емес, қазір бапкерлердің жан айқайы бізге қатты естіледі. Өйткені дәл осы көк бұрыштағы боксшының қапталында отырмыз, сондықтан Ғалымбек Кенжебаев пен оның қасындағы көмекшілерінің дауысы жарқын жарқын шығып жатқан жайы бар. Серік Теміржанов, Серік Теміржановты баптайтын бапкерлердің де дауысы естіліп тұр қазір. Енді өзара бәсекелестік бұл салмақта. Өзара бәсекелестік бар, бір-бірін жақсы білетін қарсыластар осы салмақтың бірінші нөмір атану үшін аянып қалып жатқан жоқ. Дәпір көріп отырсыздар, әлем чемпионатының басқа да бір үлкен байрақты бәсекелердің финалында жұдырықтасып жатқандай жігіттер жанын салып жатыр. Шаршап та қалды, оңай емес. Серіктің бапкері Азамат Мақажанов. Мықты боксшы, Азамат Мақажановта өз дәуірінде шаршы алаңның шаңын қаққан былғары ұлғап шебері ғой. Қазір сол Азамат Мақажанов шәкірт тәрбиелеп. Жақын қашықтықта жұдырықтасу керек екенін жан ұшыра айғайлап айтып отыр. Негізі расында да осы шаршылаңға шыққан сәтте енді бапкерлер осы айтқанымның барлығын амалда жүзеге асырады деп ойлайды, бірақ қарсылас оған еш мүмкіндік бере қоймайды ғой. Әрине, бірақ енді жанкүйерлердің жандаусы шығып енді айтатыны ол жөні бар, себебі сол бір жаттығу кезінде үйреткен жалпы әдіс тәсілі, жалпы ақыл кеңесі барлық осы боксшының бойында деп ойласа керек. Алайда қарсыластар біз енді бұл раундта бір ауыздан төрешілер Серік Теміржановқа беріпті 5-0 есебімен. Бірақ енді 5-0 есебімен ұтатындай енді Талғат Сырымбетовті басымдылықты біз көре алған жоқпыз. Талғат Сырымбетовтің де біраз соққылары қарсыласына дөп тиіп, ұрымтал сәттердің бірінде қарсыласын осал тұсын тауып жатқан сияқты. Енді Ғалымбек Кенжебаев тыңдаймыз міне. Ұлттық құраманың бас бапкері болды бір кездері. Бүгін осы салтанатты бапкерлердің марапаттау рәсімінде иығына шапан жабылған маман расында да қазақ боксына қосқан үлесі өлшеусіз.
қай маманның болмасын. Иә, өте тамаша үрдіс, бапкерлерді, бұрын ардагер бапкерлерге құрмет көрсетіп жатыр федерация басшылары. Құптарлығы сәре ол кісілердің еңбегерін ғой, қазақ боксына сіңірген еңбегерін. Дегенмен де Тұрсынғали Еділов пен Ермахан Ибраимов секілді бір кездері ұлттық құраманы жаттықтырған бапкерлер келмеген екен, шақырту алмады ма? Жоқ, белгілі себептермен келе алмады ма? Ол жайында бізде ақпарат жоқ. Егер шақырту алмаса әрине өкінішті, өйткені ол кісілердің де қазақ боксына өзіндік қосқан үлестері зор. Тұрсынғали Еділов баптап барған Қазақстан құрамасы олимпиада ойындарында той салған білеміз. Ермахан Ибраимов та Пекин олимпиадасына қазақ боксшыларын бастап барды. Ендеше бөліп жармай өзі ұлттық құраманы жаттықтырған бапкерлер саусақпен санарлық қой. Бәріне бірдей құрмет көрсетілген дұрыс еді. Мүмкін шақырту алып келе алмай қалған шығар. Мәселе онда емес. Мәселе ең бастысы ұлттық құрама бапкерлері бір кездері жаттықтырған және біраз шәкірт тәрбиелеген Нұрлан Ағырбеков, Нұрғали Сафиуллин секілді бапкерлерге құрмет көрсетілді. Бұл әрине тамаша. Еңбек ескерусіз қалмау керек бапкерлердің. Міне енді соңғы раунд ұрыста тұрыс жоқ. Қазір түсінді Талғат. Екінші раундта барлық төрешілердің Серік Теміржановқа берген. Сондықтан міне қазір қарсыласты алға ұмтылып жүріп, қуалап жүріп осал тұсын табуға тырысады. Енді тәжірибелі Теміржанов та апперкот соққысын көбірек қолдан деп Ғалымбек бапкерлер айтқан үзіліс кезінде. Бірақ апперкотты қазір көбірек қолдануға. Енді былтыр дәл осы салмақ санатында өзбек боксшысы осы Елорда кубогында бағы жанып бас жүлдені осы алтын медальді алған екен. Дилшот Абдумуродов. Міне сол боксшы тіпті осы жарыс жолында өзбек боксшысын қапы қалдырған. Ол Талғат Сырымбетов ширек финалдық жекпе-жекте өзбек боксшысы Мадияр Даниярды жеңген. Бұл жерден де қалай жекпе-жек өткізу керек екенін айтып үлгеріп жатыр. Небәрі 40 секундтай уақыт бар. Бірақ сол айтқан ақыл кеңестің барлығы енді жүзеге аспасы анық. Себебі Серік Теміржанов өте тәжірибелі боксшы. Былтырғы спартакиадада 63 келіге дейін салмақ санатында өнер көрсеткенін айттық. Және финалға шыққан іріктеу жарыстарында да өнер көрсетті. Міне тағы да бір шабуылға шығып көрді. Кейде қарсыластың осылай екпінін басу үшін де дәл осылай тежеп қоятын бір шабуыл керек екенін түсінді. Ал енді шаршаланың ортасында жекпе-жекке ашық айқасқа бір бірін шақырған боксшы расында да дәл осындай сәтте олимпиадаға жолдама алған боксшылардың бір біріне жекпе-жек барысында да жұдырықпен де енді тілмен де түйрегенін көрдік қос боксшының. Жігіттер аянып қалған жоқ, керемет айқас көрсетті. Тамаша жекпе-жек, өте тартысты жекпе-жек. Мойындау керек екеуі де мықты. Мынау айқын басымдылық танытты, не болмаса Талғат осалдық танытты деп айта алмаймыз. Жігіттер шама деңгейі қарайлас екенін көрсетті. Жекпе-жектің барысын көрдік. Бірінші раундта төрешілердің пікірі екіге жарылған. Осы екінші раундтағы есепте айқын басымдық берілген Серікке. Соңында қайта қарауы мүмкін. Алғашқы раундта енді ұпай екіге жарылды. Екінші раундта енді айқын басымдылық деп айта алмаймыз, өйткені терезесі тең өтті ғой барлық үш раунд бойы. Алма кезек соққы жасады, біреуінікі дөп тиді, біреуі қиыс кетті. Енді соның ішінде дәл соққылары. Талғат өте дұрыс шешім деп ойлаймын, өйткені